Арма патша көңіл көрермен, қайырлы күн жайық елі. Сіздермен бірге тікелей эфирде танымдық сазды Күн Шуақ бағдарламасы. Бүгін қасиетті жұма күні. Осынау ерекше күні тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын, сәтті күн болсын деген ниетпен біз кезекті ән шашуға берейік, төл арна қосулы болсын. Қазіргі таңда тісімізді сеніп тапсыратын стоматология саласына сұраныс жоғары. Маржандай тісіміздің саулығы денсаулығымызға қаншалықты әсер етеді? Табиғи тісті сақтау үшін нені білу керек? Түс күтімде қандай қателіктер жиі кездеседі? Осы және өзге де сұрақтарға бүгінгі студия қонақтары өз ісінің кәсіби мамандары жауап береді. Ендіше қонақтармен сіздерді таныстырып өтсем, Алпысбаев Ғаділбек Бейсенбайұлы, стоматолог ортопед, сонымен қатар Үмбеталиев Ақылбек Қыдырбекұлы, стоматолог-терапевт, және Каким Қайсар Маратұлы, хирург-имплантолог. Құрметті студия қонақтары, қош келдіңіздер, көңіл-күйлеріңіз қалай?
Қош көрдік, рахмет. Өте керемет. Енді сұхбатты бастамас бұрын, жалпы сіздермен жақынырақ танысып алсақ, осы стоматология саласына бет бұруға не себеп болды? Осы жөнде, өздеріңіз жөнде ақпаратпен бөлісе отырсаңыздар. Жалпы енді бұл дәрігерлік мамандық, медицина енді ол үлкен жауапты, жауапкершілікті талап етеді, өте білімпаздықты, ізденімпаздықты талап етеді. Біздер енді мен және Ақылбек мырза бір оқу орнын тәмамдаған болатынбыз, бірақ оған дейін біз басқа салаларда жүрдік. Яғни өз-өзімізді таба алмай, біраз сәл басқа салаларда көрдік, бірақ ыңғайы шықпай өзіміздің дүние емес екенін сездік. Сөйтіп медицина бет бұрдық, достарымыздың, жақын жоқ достарымыздың ақыл кеңестері бойынша. Жалпы медицина көрейік, істеп көрейік. Алғаш күннен бастап осы мамандық жанымызға жақын болды. Ұнады, өзімізде іздендік, көбірек талап болды. Енді берекет Алла өзі берді, Құдайға шүкір. Өкінбейміз, керек мамандық. Қазіргі жастарға, немесе 11-ші сынып оқушыларына да ұсынар едім тістәрігері деген. Өте сұранысқа ие. Жақсы мамандық таңдасаңыздар, жалпы өкінбейсіздер. Өзімді осы стоматология саласынан таптым деп 100% айталасыз ғой? Таптым, Құдайға шүкір. Стоматология саласына өзімді қалыптастырдым, және ол жерден өзімді таптым. Әлі де даму қалыптастыру үстіндемін дейсіз. Керемет. Өзіңіз жайлы ақпарат айтып отырсыз. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Ақылбек Қыдырбекұлы болады. Мен осы салаға келген себебім, негізі бала күнгі арманым дәрігер болу болатын. Сол арманымды жүзеге асыру үшін негізі ұзақ жол жүріп келдім десем де болашы, Ғаділбек мырза айтқандай. Ең бірінші енді медицина мамандығы негізі қымбат қой. Сол себепті ата-анама күш салмау себебінде бірінші электрик мамандығына түскен болатынмын. Ол салада да жұмыс жасап, кейін бала күнгі арманымды қол жеткізейін деп осы стоматолог мамандығына келген болатынмын. Және де енді ол бала күнгі арманым ғой. Именно енді стоматолог болуға бала күнде жаңа тіс дәрігеріне барған болатын көбірек. Сол кезде үлкен аға апаларымыз тістерін салдырып шықпаған кезде, қуаныштарын көрген кезде именно стоматолог боламын деп сол бала күнде қызығушылық сол кезде басталған болатын. Енді алыс жол жүріп келгенмен енді армандар орындалады екен, соған көзім жетті, егер мақсаттарыңыз айқын болса. Армандай біліңіздер. Иә, армандай біліңіздер десем де болады. Жақсы. Сіз туралы да ақпарат біле отырсыз. Менің атым Кәкем Қайсар Маратұлы. Мен медицина мамандығын мектеп кезінен, 10-ші сынып кезінде мен хирургия саласы өте қызықтырды. Мен армандадым мектеп кезінде нейрохирург болуды, және оқу бітіргеннен кейін менде таңдау болды. Себебі нейрохирургияның жолы ұзақ. Ол 11 жылдай, 13 жыл оқиды. Сосын мен стоматология саласын білдім. Қазіргі таңда ол сандық технологиялар қарқынды дамуда медицинаның. Медицина саласы ішінде ең алға кеткені стоматология. Сондықтан мен таңдадым. Ол жағында да хирургия саласы бар. Ол кезде бет жақ хирургиясы стоматологияда болды. Сондықтан мен өзімнің қызығушылығым ол хирургияда болды. Сосын мен имплантология, хирургия саласын таңдадым. Имплантологияны бір жыл көлемінде айналысып жүрім. Оған дейін жалпы хирургиямен айналыстым. Қазіргі таңда осы сала бойынша өсіп өркендеудемін. Мысалы, әлемдік деңгейдегі Алла қаласа болашақта лекторларға жазылып Ресейдің шыңдау үстіндемін. Жалпы байқа отырмыз, жалпы стоматологтың өзі көріп отырмыз, терапевт, имплантолог, ортопед деп бөлінеткен. Енді сіз стоматолог, ортопед мамансыз. Жалпы өзіңіздің негізгі қызметіңізге тоқталып өтсеңіз. Жалпы стоматолог, ортопедтің қызметі ол ақауы бар тіс қатарын толтыру. Яғни коронкалармен, тіс сауыттарымен, ол виньер болуы мүмкін, ол диоксид циркон, металлокерамикалық сауыттар дейді. Сондай конструкциялармен жұмыс жасаймыз. Яғни полный толықтай реабилитация дейді, толықтай қалпына келтіру, жаңарту.
жаңадан күлкі сыйлау, жаңадан бақыт сыйлау ол ортопедтердің мамандығы қолынан келетіні. Жаңа түспен, ерекше күлкімен сізге өзіңіздің сұнушыңыз қарағанда бір сіздің бір арманыңыз орындалғанда бір ерекше сезімге бөлінетін шығарсыз, е? Алғысын айтқанда. Жалпы, е, ең бірінші бұл мамандық таңдауда біз ақшаның соңына немесе бір қаржылай қызығушылық болмады. Адамға қуаныш сыйлау, адамға күлкі сыйлау сол басты мақсат болды. Қазіргі күнге дейін біздің тілеуімізді тілеп отыратын науқастарымыз, достар, науқас деп айтпай-ақ қояйын, ол кісілер бізге уже жақын дос, қамқоршымыз да болып кеткен кісілер де бар. Тығыз қарым-қатынас ұстаймыз әр науқасымызбен. Олардың бақыты, олардың күлкісі біз үшін қуаныш әрқашан. Өте жақсы. Енді стоматолог-терапевттің қызметіне келсек. Мен күнде енді атқаратын қызметім халықта тісін емдеу жаңағыдай. Көп кісілер енді ауырып келіп атады, ауырмай да келіп атады алдын ала. Сол кезде біздер халықта тістерін емдеп беру басты мақсатымыз. Сапалы жаңағыдай қолымыздан келгенше көмегін көрсету. Ортопедиямен де араласам, жаңа Ғаділбек мырза айтып өткендей, сол екеуін қатар алып жүрмін. Күніне бір 6-7 кісі қабылдаймыз. Жақсы. Имплантологтың негізгі қызметі қандай? Негізгі имплантологтың қызметі, жалпы имплантация, ол хирургиялық манипуляция. Оның негізгі көрсеткіші имплантацияға ол тіс жоқ, немесе жұлынуға азақ тұрған тістердің орнын жалпы қалыпқа келтіру. Жалпы имплантацияда тек қана имплант салып қоймайды, түгел жақтың, және сүйіктің, қызыл иектің бәрінің сапасы, жағдайы есептелінеді. Себебі сүйікке, мысалы, удобство болу керек. Если сүйіктің көлемі жеткілікті болмаса, онда біз дополнительный процедуру қосамыз оған. Сүйек отырғызамыз. Себе бет әлпеті қисайып кету мүмкін ғой, өзгеріске еніп кету мүмкін дұрыс болмаса. Қазіргі таңда ондай қателіктер редко қолданылады. Сирек кездеседі. Себебі стоматология, қазіргі сандық стоматология қарқынды дамуда. Біз қазіргі таңда три-шейп сандық планир жоспарлауды қолданып отырық. Бұл кезде біз шатыспаймыз. Бізде ең қорқатын жағдай астыңғы жақта астыңға нерв бар. Соны біз айналдырып өталамыз имплант қойғанда. Сондықтан қазіргі таңда имплантация ең тиімді әдіс. Тіс жоқ кезде ол сала 50-ші жылдан бері имплант ойланып табылып, әргі күнге дейін ол қарқынды дамуда. Оған ешқандай альтернатива табылған жоқ. Имплантты заменять ететіндей. Жақсы, енді стоматология саласында әр мамандықты алсақ та бір өзінің қиындығы мен қызығы қатар жүреді ғой шындығында. Енді сіздердің күн тәртіптеріңізге кезек берсек, қалай басталады жалпы жұмыс күніңіз, қалай басталады? Қай жастағы жалпы пациент клиенттер дейміз ғой, науқастар сіздерге жиі жүгінеді? Осы жөнінде айтып кетсеңіздер. Жалпы тіс дәрігері өзінің жұмыс күнін жақсы көңіл күйде, өте бір жауапкершілікпен сөйтіп бастау керек. Себебі әр адамның денсаулығы біз үшін аманат. Біз науқасты емдейміз деп отырып, ол кісіге залал келтірмеу керек біз басты мақсатымыз. Сенім білдірген адамның үмітін ақтау керек біз. Және де енді сол үшін бірінші таңғы біздің жалпы күндік жоспарымызға настроиымыз өте тиімді болу керек. Дәрігерлер өз-өздерінің комфортын ұстау керек. Ешқандай үйдегі немесе сырттағы проблемалары, қиындықтары бұл науқастың операция кезінде бұл әсер етпеу керек. Құдды бір басқа бір дүниеге келген сияқты болу керексіз. Себебі бұл жауапкершілік. Енді барынша көңіл күйді дұрыстап ұстау керек тіс дәрігеріне. Қосымша дәрігерлерде мынандай бір жағдай бар. Сәл пациенттердің, науқастардың жағдайларын уайымдайтын кездеріміз болады. Бұл кісі біздер енді жалпы дәрігеріміз ғой. Дәрігеріміз психологиялық тұрғыда да дұрыс тыңдай білу. Пациенттердің қазір науқастардың көп бір байқайтынымыз дәрігерлер өз науқастарын толықтай тыңдай алмайды. Қазір адамдарда стресс көп.
оларда қаржылық жағдайлар, үйдегі шаруалары, күйбең тіршілікті проблема көп болғандықтан бізге келіп, ол тек қана тісемдету емес, ол бізден психологиялық ем алып кету керек. Бұл жерде дәрігер дұрыс консультация, проблемасын айтқан менде, ол проблеманың шешімін айту керекпіз. Бұл проблема қиын, бұл үлкейтпей қатты. Шешілетін мәселе, уайымдамаңыз, көмектесіп береміз. И дәрігерлер емдеп болғаннан кейін науқастарын сәл уайымдайтын кездерде болады. Көп жағдайда біздің тіс дәрігерлердің байқайтымыз, бір 35-40 жастан кейін тіс дәрігер болғысы келмей қалатында мамандар бар. Қызығушылығы сөніп қалады. Қызығушылығы сөніп қалады. Ол дегеніміз, ол күнделікті бір затты қайталай беретін процесс. Келдің, тісемдедің, әбетінің түстің, тағы да бірек кісі қалды. Жалғып кетеді. Жалғушылық. Қосымша бір хоббимен қызығушылықпен айналысу керек. Қосымша бір заттармен. Сіздің хоббиіңіз қосымша қандай? Біздің хоббиіміз енді жалпы спорт залға барамыз. Уақытымыз болып жатса, одан кейін курстар өткіземіз. Және де өзіміздің жұмыстарымызды әлеуметтік желіге салып, сол жерде басқа да шетелдік немесе отандық дәрігерлердің, жақсы мықты дәрігерлердің комментарияларын алсақ, олардың бір шабыт берсе, ол кісілер науқастарымыз бізге шабыт беріп отырса, біз жалықпаймыз. Сәл форматты өзгертілмей, тек күнделікті бір ізге түсіп алып жүре беретін болса, онда дәрігерлер шаршайды. Жақсы, ал сіздің де бір жалыққан, өкінген сәттеріңіз болды ма? Жоқ, ондай болмады. Ондай болмады, себебі бізде тек тіс емес, одан да басқа да қосымша айналысатын дүниелеріміз көп. Қатар бірге алып жүруге тырысамыз. Саланы көптен армандап, өзіңіздің салаңыз тапқаннан кейін ондай өкініш, жалығу болмады дейсіз ғой? Болмады. Болмайды да. Болмау керек, себебі бұл ешқандай өкіндіретін нәрсе емес. Ол дәрігер деген енді өте бір қасиетті мамандық қой. Қазіргі кезде дәрігердің статусы, дәрігердің беделі деген қазір қоғамда кішкене сәл ақсап тұр. Соны біз халыққа дұрыс жеткізе білу керекпіз. Дәрігерлер өзінің статусын түсірмеу керек, халыққа дұрыс ем көрсету керек. Қоғам мен дәрігерлердің арасындағы байланыс түзбеу керекпіз. Дұрыс айтасыз. Жақсы. Енді сіздің де күн тәртібіңізге келсек, жалпы науқастарыңызбен қандай байланыс орнатасыз? Науқастармен енді ең бастысы сенім. Егер науқас егер сеніп келетін болса, онда біздің еміміз жақсы шығады. Егер жаңа күдікпен сондай жағдайлар болатын болса, онда обязательно бірдене шығып қалуы мүмкін. Сол себепті сенім білдірген науқасқа әрдайым сенім білдіруге тырысамыз. Өйткені жақсы сапалы ем көрсету біздің міндетіміз, дәрігерлік міндетіміз. Енді дәрігер болғандықтан біздер әрдайым іздеу үстінде, білім алу үстінде. Өйткені білім ешқашан ол дейтін тоқтамайды. Әрқашанда білім алып отыру керек біз. Неше жыл болса да енді білім аша тоқтамайды. Шектеу жоқ білімге. Жақсы, енді әріптесіңіз айтып жатыр, кейбір стоматологтар 35 жастан кейін жалығып, өзге салаға кетіп жатады деп. Ал сіздің басыңыздан осындай бір оқиғалар өтті ме? Осы салаға келгеніңізге өкінген кездер болды ма? Жоқ, ондай болған жоқ. Мен қызығушылығым енді артып келе жатыр. Өйткені енді қызық келе жатыр дегенде жаңағыдай алғысын білген кезде уже ертеңге дейін уже ертеңге план жасап уже асығып кәдімгідей ізденіп жақсы көрсетуге күннен күнге жақсы сапалы ем көрсетуге тырысып жатырмыз былай айтқанда. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап жіберсек. Қайырлы күн, құрметті көрермен, біз сізді тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Айта берсеңіз болады. Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен мына қазірек қайныме тілек айтайын деп едім. Жақсы. Айта беріңіз, өзіңізді таныстырып кетіп тілегіңізді жолдасаңыз. Жұмысына сәттілік, деніне саулық, Алла жар болсын деймін, тіл көзден аман болсын. Керемет. Өмірде де өз жолын тауып жүре берсін, аман жүрсін отбасымен, қайда жүрсе де. Рахмет. Өте жақсы. Алдынан тек ақ жол тілейміз. Рахмет. Хабарласқаныңызға алғыс білдіреміз. Енді сіздердің жақындарыңыз да сіздерге жанашырлық танытып, өзінің ажырма тілектерін жолдап жатыр. Рахмет. Керемет. Енді сұхбаттармен қарай жалғастырсақ, енді күн тәртібі деп жатырмыз, науқаспен байланыс деп жатырмыз. Осы жөнде өзіңізді қоса отырсаңыз.
Күн тәртібін бастағанда, бірінші науқастан анамнез аламыз. Оның бұрынғы ауру тарихы, қандай инфекциялық аурулар бар ма. Міндетті түрде толық тексеріп аласыз. Толық тексеріп аламыз. Себебі ол уже имплантация, ол хирургиялық манипуляция. Оның біз тұқым қауырушылық ауру, оның қан таурулары бар, оның бәрін біз учитывать ету керекпіз, сондық, и анализге кері жібереміз. Сосын бізде ең негізгісі ол диагностика. Біздер қазір 3D деген 3D снимок бар. Соны соған жібереміз науқаста. Онда бізде уже анатомиялық көрінісі четко көрініп тұрады. Біздер нақты көрініп тұрады. Қай жерде сүйіктің қалындығы, айтқандай, себебі жақтың да анатомиялық құрылысы күрделі. Сондықтан соның бәрін бір қабылдау алып, план құрамыз, жоспар құрамыз. Сол жоспар арқылы тағы да екінші консультациямен ақылдасып, уже операцияның датасын белгілейміз. Қазіргі таңда уже имплантацияға кері көрсеткіштер көлемі азайып атыр. Сондықтан импланттың құрамы жақсаруда. Сондықтан бұрынғы кезде қан таурумен ауыратын адамдар, остеопорозбен ауыратын адамдар қазіргі кезде имплант арқылы реабилитировать етуге болады пациентті. Мен көрдім, даже ВИЧ, гепатитпен ауыратын пациенттерге да ол имплант қойылуда, және результаты, нәтижесі жақсы. Енді жалпы ересектер арасында сіздерге, стоматологтарға қандай мәселемен жиі жолығады науқастар? Қазіргі таңда ол тіс шегісі оның асқынуымен көп жолығады. Оның салдары тіс жоғалту, қабыну ауруларын алып келеді. Сондықтан дер кезінде өзінің санациясымен айналысқан дұрыс науқас. Жақсы, сіздерде қоса кетіңіздер. Қандай мәселе? Көбінесе мәселесі негізі бізде 80% соңына дейін жүріп келеді негізі. Әбден ауырғаннан кейін ғана бір келеді. Негізінде алдын алған жөн. Алдын ала келіп, тексерістен өтіп, жылына екі рет келіп. Ондай мәселе бізде болмас еді. Кішкене медициналық сауаттылық, және де жаңағыдай халқымыз сауатты емес деп отырған жоқпын. Кішкене медициналық сауаттылық жетіспейді ол кішкене бөлек әңгіме. Жаңағыдай кішкене ауырғанда бір келеді, соңына дейін жүріп бір келеді. Ол асқынып кетеді, сонымен қатар оның қаражаты да жоғарылап кетеді ғой. Қаражаты да қымбаттау болады, емі де кішкене ұзаққа созылуы мүмкін. Сондықтан алдын ала, емнің алдын алған дұрыс дейсі ғой, иә? Емнің алдын алған дұрыс, иә. Менде мынандай бір сандармен қызық ақпарат беріп өтейік. Біздер 2021 жылғы Батыс Қазақстан облысы бойынша бір анализ жасадық. Жылдың санағы бойынша 665 мың облыс тұрғыны бар екен. Енді орта есеппен ол 10 жас пен 70 жас көлеміндегі адамдарды алып, әрқайсында біз біреуінде 32, біреуінде 15, немесе біреуінде 10 тіс болуы мүмкін деп ойладық та. Орта есеппен 20 тіс бар деп ойладық. Бір адамда 20 тіс бар. И оны 665 мыңға көбейттік. Бізде облыс көлемінде 13 миллион 300 мың тіс бар. Енді бір қызық дерек, жалпы 13 миллион 300 тіс, ол өте үлкен объем. Әрине. Бізде проблема көп, десетін. Проблема көп, оның шешу керекпіз. Тағы бір қызық жаңалық, енді ол дәлелденген нәрсе, қалалық жердегі балалардың тіс шегісі 75%-ында тіс шегі бар, қалалық балаларда. Ал ауылдық жерлерде бұл тіпті 98%-ға дейінгі балаларда тіс шегісі кездеседі. Ол нені көрсетеді? Ол жалпы бізде Орталық Азия және ТМД елдерінде осындай ұқсас көрсеткіштер орнатылған. Ал біз шетелдік дамыған мемлекеттер зерттейтін болсақ, мәселен Жапония елінде бұл көрсеткіш 6-7%-ден аспайды. Кариестің мәселесі. Жапондық мамандар профилактика, яғни алдын алу, сол үшін өте қатты жұмыс жасайды. Бала дүниеге келді, оның сүт түсі шықты, оның сүт түсі ауысты, сол мектеп садик кезінен бастап өте қатты қадағалайды. Бұл жапондық мамандардан біз сабақ алып жүрген кезде бұлардан байқайтынымыз, біздегідей кейбір диагноздар жоқ. Бізде жиі кездесетін, яғни пульпит, түнгі ауру сезімі,
периодонтит деген диагноздар бар. Яғни ол түбір каналдарына инфекция өтуі. Оның бәрі ол жақта өте сирек кездеседі. Олардың өзінде тіпті 6-7% кариестан тұрады. Енді жалпы бұл жерде мәселе сауаттылыққа келіп тіреліп тұр. Жалпы халықтың және де дәрігерлерінде сауаттылығын қатар алып жүру керекпіз. Халықтың бір қате бір пікір тұжырымдары қалыптасып қалған, тіс ауырса болды, жолдыру керек деген қате пікір бар. Насихат жұмыстарын көбірек жүргізу керек шығар мүмкін тіс мамандары атынан. Тіс жолдырғанмен жалпы негізі мәселе шешілмейді. Әрине. Мәселе пайда болады. Ол жерге тіс орындары жылжиды, орын босайды, сүйегі отырады, ол жерге имплант салу керек болады. Көп мәселе, көп қаражатты талап еткеннен кейін, жалпы көп адамдар жылдырып шешкенді жақсы көреді ғой. Сондықтан тіс жылдыруға асықпау керек. Мейлінше жақсы тіс дәрігерін тауып, соңына дейін еммен күресіп көру керек. И уақытылы орында келу керек. Сауаттылық дәрігерлер жағынан болатын болса, жалпы қазіргі таңда Қазақстан Республикасы бойынша, ТМД бойынша да универ, яғни жоғарғы оқу орындарында және де колледждерде советский, яғни КСРО кезіндегі протоколдармен емдетеді. Ол протоколдарда шетелдіктер, ақш ғалымдары 60-70 жылдары өтіп кеткен. Шыны керек, өте күлкілі жайт. Ол білім және ғылым министріне де бұл зат жолдану керек, қарастырылу керек. 6 жыл білім қабырғасын бітіріп, дәрігер. Оқып шығады, одан кейін бұл протокол жұмыс жасамайтын түсінеді. Ол қосымша тағы да курстарға барып, 2 жыл өз-өзін шынықтырады, шындайды. Ол жатқан бәрі уақыт, осының бәрі жалпы халықтың денсаулық көрсеткішін төмендетіп жіберуі мүмкін. Жалпы халыққа үгіт-насихат және білім ғылым министрлігіне, денсаулық министрлігіне өзгерістер, жалпы реформалар керек білім саласынан. Өте жақсы. Енді құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, тікелей эфирде танымдық сазды күн шуақ бағдарламасы. Бүгінгі студия қонақтармен, өз ісінің кәсіби мамандармен өте бір қызықты сұхбат болып жатыр, тың ақпараттар айтылып жатыр. Осы жандарға қояр сауалдарыңыз немесе тілектеріңіз болса, экранда көрсетілген 8700-028-5869 нөміріне жолдасаңыздар болады. Біз сіздердің хаттарыңызды күтеміз. Ал біз кезекті қызықты сюжетке берсек, жалпы стоматология саласының қыр-сырымен таныс болғыңыз келсе, және түс күтіміне қаншалықты көңіл бөлу керек деген сұраққа жауап алғыңыз келсе, тілшіміз дайындаған қызықты сюжетке назар аударайық. Төл арна қошулы болсын. Кез келген мамандықтың қызығы мен шыжығы қатар жүретін сияқты стоматологтың да жүгі ауыр мамандық екенін біріміз білсек, біріміз біле бермейміз. Стоматология көп қырлы мамандық, соның ішінде терапиялық стоматология арнайы хирургиялық көмекті қажет етпейтін ауруларды дәрі-дәрмекпен, физиотерапия әдістермен емдейді және аурудың алдын алу жолдарын қарастырады. Ортопедиялық стоматология тісті шегендейді, тіс жақ, таңдай және бет кемістігіне протез жасайды. Хирургиялық стоматология әртүрлі қабыну процестерін жақ, тіс, бет сүйектерін хирургиялық операция арқылы емдейді. Сондай-ақ емдеуге келмейтін тісті ғана жылады. Стоматологтардың жиі күресетін тіс ауруларының ең көп тараған түрі тіс шегі. Кариес ересектерде де балаларда да көп деп кездеседі. Адам ағзасына кальций, Д витамин жетіспеуінен, және ауыз қуысында сілекейді көп мөлшерден бөлінуінен көмірсулы ортан пайда болуы бұл бактериялардың шоғырлауына келеді, яғни бұл кезде тіс жегіс пайда болады. Және де осылардың алдын алуы стоматологқа жылына 2 рет көрініп тұрған кезде стоматолог полный диагностика өткізеді. Сол кезде тіс жегісін байқаса, сол кезде пациентке, яғни науқасқа айтып түсіндіреді. Бұларда кариестің алдын алады. Кейбір адамдар тістерін күнделікті тазартпайды, ойылған тістерінің арасына ішкен тамағы қалады да, олар бозылып, микробтардың ұясына айналады. Әлгіндей тығылып шіріген тамақтың 1 миллиграмында 800 миллиондай микроб болатыны анықталып отыр. Бұл микробтардың адамға әртүрлі кесел жұқтыратындары да аз емес. Тісті тазартып тұрудың денсаулыққа қандай маңызды екенін осыдан көруге болады. Денсаулық кепілі тіс күтімі туралы дәрігер кеңесіне құлақ түрейік. Тіс пастасын және де щеткасын таңдау барысында 3 жасқа дейінгі балаларға құрамында фтор жоқ,
паста таңдау қажет болады. Ересектерге щеткіні таңдау барысын қаттылығы орташасын алу қажет, таңдау керек. Егер де жұмсақ болатын болса, тіс қақтарын ала алмайды. Және де стоматологта жылына екі рет кәсіби тазалауда болу қажет. Яғни ол үй жағдайында өзінің тіс қақтарын және тіс тастарын үй жағдайында өзі ала алмайды. Біздер стоматологтар өзіміз профессионалды чискімен, яғни тазалаумен алып береміз. Бүтін, яғни сау тістер адам ағзасының саулығының кепілі. Түс күтіміне күнделікті назар аударайық. Маржан дәйтісіміздің сұлулығымен қатар саулығын сақтап, тіс дәрігеріне жиі тексерілуіміз аурулардың алдын алары сөзсіз. Құрмет көрермен, тікелей эфирде танымдық сазы Күн Шуақ бағдарламасы жұмысын жалғастырады. Біз сұхбатымызды қарай жалғастырсақ, енді қазіргі таңда винир қою сәнге айналды ғой. Жалпы көп адам осы қызметке көп жүгінетіндердің саны көп шығар. Жалпы винир қоюдың зиянымен қатар пайдасына да тоқталып өтсеңіздер. Жалпы винир, сіздің айтқанда Голливудтық күлкі дейді. Бұны енді қазіргі таңда үлкен тенденция, мода деп айтсақ болады. Жалпы көрсетілімі ол тісті эстетикалық және функционалды қалпына келтіру. Кей науқастардың тіс қатары арасында орын, яғни бос орындар болады, шелдер болуы мүмкін. Немесе тіс формалары ұнамауы мүмкін өзіне. Және де бізде кей науқастарда тістің түсі ұнамауы мүмкін. Сондай... Жақсы, сөзіңіз аузыңызда бізге хабарласқан көрермен бар екен. Құрметті көрермен, біз сізді тыңдап тұрмыз. Өзіңізді таныстырып, сұрағыңызды, не тілегіңізді жолдасаңыз болады. Алло. Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Мен Жәнібек баламның әжесімін, айналайын. Өте керемет. Енді мынау Жәнібек балама сәттілік тілеймін. Жұмысы Жәнібек баламның. Дені сау болсын. Мен де мамамдар айналайын. Әмен. Рахмет. Айтқаныңыз келсін. Хабарласқаныңызға алғыс білдіреміз. Жақсы мамандығыңды мен құттықтаймын. Мен мақтан үш тұтам сені. Жақсы өрім. Жақсы, жақсы. Рахмет. Рахмет. Өте жақсы, сізге хабарласқаныңызға алғыс білдіреміз. Сізді мақтан тұтатынын айтып, өзінің ерекше қыласын білдіріп жатыр. Ол да бір сіз үшін биік деңгейге жеткендігіңізді білдіретін үлкен жетістік қой. Әрине. Жалпы ата-ананың разылығын алу. Әрине. Бұл әр перзенттің борышы. Разы болса, біз әрқашан қуанышты боламыз. Енді сұрағыңыз бойынша жалғастыратын болсам. Кейбір науқастарда түсі ұнамауы мүмкін. Сол жағдайда винирмен қалпына келтіруді ұсынамыз. Винирмен қалпына келтіру ол негізі жалпы науқастарға зиянды емес. Оны бұл уже тексерілген тарих беттерінде бар. Қазақстанда бір соңғы 10 жыл 15 жылда жақсы тенденцияға ие болды. Ал енді біздің батыста бір жыл, екі жыл көлемінде жақсы жүгінетіндер көп пе сіздерге? Жалпы винир сұрайтындар көп. Винир сұрайтындар көп. Ол әдемілік, ол жаңа күлкі. Сұлулық. Ол сұлулық, ол толықтай адамды өзгертеді. Сондықтан баршасына егер тіс қатарында сәл ақау болса, егер оған көрсетілімі келетін болса винирге, онда винирмен қалыптастырып берсек тістемді, онда ол жақсы нәрсе. Керемет. Жалпы сіздің де қосарыңыз болса стоматолог маман ретінде? Иә, негізі тіс деген ол негізі адам өзіне жаратылған ғой, өзіне арнап жаратылған. Негізі өзінің тісіне жететіні жоқ, бірақ көрсеткіштер бар. Именно винирдің тағылға көрсеткіштер бар. Тістердің түстері өзгеріп кетуі, сарғайып кетуі, кейбіреулері ақ, кейбіреулері сары дегенде сарғайып кететіндер бар. Одан кейін флюороз деген ауру бар, ол дейтін тістің эмаль бетінде ақ дақтардың пайда болуы. Сол себептерде сосын тістің аралары ашылып кеткен жағдайларда көбінесе өзінің көрсеткіштеріне байланысты салынатындар бар. Одан кейін жаңағыдай елдің алдында жаңағыдай әншілеріміз болсын, телевизияда жаңағы кино түсетін сол кісілерде көбінесе әдемілік үшін ғой енді. Әдемілік үшін жүгінетіндер де бар, иә. Жақсы. Жалпы имплантолог маман ретінде сізге имплант жөнінде сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы осы имплант салуға көптеген науқастар қазіргі таңда жүгінетін шығар сізге. Сізде осы пайдасы мен зиянына тоқталып өтсеңіз.
қазір имплантацияға негізі көрсеткіші бар пациенттер өте көп, бірақ көбінің ойында қалыптасқан имплант деген сүйікте шірік бетеді, тұрмай қалады. Имплантацияда қазіргі кепілдік 98%. Ол хирургия саласы бойынша өте жоғары кепілдік беріледі, бірақ та қалған 2-3% ол имплантацияның сүйекке кетпейтін жағдайы болады. Имплантация негізгі көрсеткіші, банаға айтқандай, ол тіс жоқ, адентия деп аталады. Бір немесе бірнеше тісі жоқ науқастар, или уже тісі жұлынуға, терапевттер жұлынуға жіберген пациенттерде көп кездеседі. Имплантацияның ол негізгі зияны жоқ, ол керісінше пайдалы, ол тістің қалпын, тіс қатарын толықтырады. Имплантацияның бір коронкалардан өзінің преимуществосы, имплант салғанда қасындағы екі тіс егілмейді. И тіске қойылған нагрузканы толықтай атқарады. Сондықтан қазіргі таңда жоқ тістің орнын қалыпқа келтірудің ең жақсы варианты ол импланттармен тіс қатарын толықтырады. Сондықтан құрметті көрермендер, қорықпаңыздар, келіңіздер, консультация тегін. Керемет. Енді жалпы стоматологиялық жабдықтар көп адамдар бар ғой. Тіпті стоматологиялық бір қорқынышты жабдықтардан бөлек стоматологтың өзінен қорқатын адамдар да бар. Бұл тіпті балалар емес, ересектердің арасынан да кездеседі. Осы ретте сіз жалпы пациенттерді емдемес бұрын олардың үрейін қалай сейілтесіздер? Осы жөнінде айтсаңыздар. Сонымен қатар кішкентай балалар да сіздердің пациенттеріңіз болып келеді ғой сіз емдетуге. Жалпы бұл жерде мынандай бір қызық жайт бар. Бізде енді бұл клиникаларды ашу мақсатымызда клиника бізде емхананың, больницаның көрінісін бермеу керек деген басты назарға ұсындық. Яғни науқас есікті ашып кіргенде бұл жерден иіс болмау керек дәрі дәрмектің. Есікті ашып кіргенде бұл жерден қатты дыбыстар шықпау керек, қорқынышты. И және де оны жылы жүзбен әкімшілік қарсы алып, комфортпен, яғни барынша сервисті, қамқорлықты көрсете алу. Келген қорқынышпен келетін науқастар әлі күнге дейін бар. Оларды келген жағдайда біз толықтай диагностика жасаймыз, консультация береміз. Жалпы сапалы емнің жалғыз ғана кепілі ол дұрыс жасалған жоспарлы түрдегі диагностика. Жалпы маман ретінде сіз ол науқасқа өзіңіздің кәсіби маман екеніңізді дәлелдей алсаңыз, көрсете алсаңыз толықтай сенеді деген ойдамын. Көптеген ер адамдардың өзі де қорқатын кездер болады, ондай жайттар болды. Енді мынандай бір қызық жайттар бар. Біздер келген науқастарға тіс емдеу барысында жаңағыдай апа болсын, аға болсын, апа бір-екі сағат ем созылады, ұйықтап алсаңыз болады дейміз. Жоқ, ұйқым қанып тұр, ұйықтамаймын дейді. Қорқыныш қой, қорқып тұрған кісі қайдағы ұйқы деп ойлайсыз. Бірақ арада бір басталып кетті, 10-15 минут уақыттан кейін пациент қорқытып түседі. Жаңа ғана ұйықтамайын деп жатқан кісі бұл жайлылықты, комфортты сезінеді. Сезбітте қалады ғой, ауырған. Уже бір қараса оянып, емнің соңына да келіп қаламыз. Сосын бір тағы бір менің өзіміздің тұрақты бір пациентіміз бар, семьясымен қаралады, бізге жанұясымен. Сол кісінің енді мынандай бір айтқан сөзі бар, Ғаділбек дейді, мен бұл жерге тісім ауырғандықтан, немесе мені бірдеңе мазалағандықтан мен келмеймін дейді. Бұл жерге мен демалып кетуге, яғни сервис үшін, комфорт үшін келемін дейді. Апым келді, пациентіміз, ол кісіге шайын, кофесін ұсынамыз, өзінің сүйікті әншісін қосып береміз, музыкасын емдеу барысында. Ол кісі бір шипажайда бір ем алып жатқандай болып жатады. Білінбей де қалады. Сондықтан біз басты назарды қамқорлыққа, заботыға, сервиске мән береміз. Керемет. Қорқынышқа келетін болсақ, қорқыныш бұрыннан қалыптасып қалған ғой. Бұрында қазіргідей
иненің өзі тым жіп-жіңішке ол салған кезде сезбей де алады. А жансыздандырышқа келетін болсақ, 100% жансыздандырады. Ешқандай ауыр сезім болмайды. Тек сезіп жатуы мүмкін, ыңғайсыздық жасап отырғанда. А ауыр сезім мүлдем болмайды. Жақсы. Сізді қоса кетсеңіз ойыңызды. Енді қазіргі таңда айтудамыз. Медицина саласында стоматология қарқынды дамуда. Бізде клиникаға келгенде, біз сол жаңа технологиялар, шетелдік трендтағы, біздер мұнда, біздің клиникаға енгізіп жатырқ. Қазіргі таңда сондықтан пациенттер келгенде, біздер мысал, жансыздандыр, обезболивающийлар біздердің бәрі шетелден алып келеді. Құрамында ол кері көрсеткіш жоқ. Бірақ та сол пациенттер, мысалы, мен өзім кеңесін айтып кетейін, тіс жұлдыруға, елетіс емдетуге келгенде, мысалы, қатты аурумен келген пациенттерге алдын ала, мысалы, обезболивающий ішіп келуге болмайды. Мысалы, кетарол, кетанап ішіп келетін болса, олар біздің салған укол, екеулерінің да молекулалары әртүрлі, біздің укол алмай қалуы мүмкін. Сондықтан да ауырған жағдайда, мысалы, түнде ішіп, екінші күні ұйқысын қандырып, кішкене мотивациямен и азын шоғын тамақ ішіп келген жақсы. Жақсы. Енді өзінің сауалын жолдаған көрермендер бар екен, оқып жіберсем. Тіс жұлдырғаннан кейін 2 күннен соң тісім әлі ауырып, бетім ісіп кетті дейді. Енді қандай ем қолдансам болады деп өзінің сауалын жолдап жүр. Тіс жұлдырғаннан кейін тіс жұлдыру ол кішкентай мини операция болып есептеледі. Ол тіс жұлынғаннан кейін екінші күні дәрігерге кері осмотрға бару керек. Енді тісті дәрігеріне барсын, кері рентген түсіру керек. Ісіп кеткеннен кейін уже әрі қарай дәрігер өзінің емін қолданады. Может, ол антибиотиктер тағайындауы мүмкін, ішін тазарту керек, оны уже дәрігеріне бару керек. Любым случае үйінде жатпау керек. Асқындырып алмай, дер кезінде стоматолог маманның көмегіне жүгіну керек дейсіз ғой. Жақсы, енді Инстаграм желісінен байқадық, жаңа өзіңіз белсендісіздер, стоматология саласында ақпараттармен бөлісіп жатасыздар, халыққа түсінікті тілмен, енді осы Атырау Шымкент қалаларында алдыңғы тістер реставрациясы, сонымен қатар өзге де курстарда өткізген екенсіз. Жалпы стоматология саласында әлеуметтік желіде белсенді болу қаншалықты керек осы жөнінде айтсаңыз? Жалпы әлеуметтік желі, енді ол қазіргі таңда қайбір салаға да керек. Өзіңнің продуктыңды, өзіңді кім екеніңді көрсету үшін халыққа мен осылай-осылай емдей аламын, осындай ем көрсете аламын деген бағытты ашқан болатынбыз. Әлеуметтік желіде белсендіміз. Бұл жерде жалпы дұрыс ақпарат беруге тырысамыз. Науқастарға мейлінше жақын болуға тырысамыз. Бізге тек қана Батыс Қазақстан облысынан емес, Атырау, Ақтөбе, Орынбор, Алматыдан да келіп емделетін науқастарымыз бар. Жалпы өзінің денсаулығын алаңдайтын науқас ол ізденет. Жалпы Қазақстанда кім мықты екен, кім менің тісімді қарап бере алады екен деген сияқты. Сол іздеу барысында енді біздің жұмыстарымыз көңілдеріне жағып жатса, ол бізді де таңдап, ол кісілер бізге келіп, енді Ресейден де келіп емдетіп жатқан науқастарымыз бар. Енді курстар жөнінде айтатын болсақ, жалпы бұл жерде басты мақсат дәрігерлердің, жас мамандардың сауатын ашу. Біздер енді былай қарасаңыз, үшеумізде жаспыз. Кейін жаңа қорқыныш жайында айтып отырқ, кейін науқастар сұрау мүмкін, опыт дейді, тәжірибе дейді, сендер тым жассыңдар, қандай операция жасайын деп жатсыңдар. Сенімен қарамай қалуы мүмкін. Жалпы енді тәжірибенің өзі екіге бөлінеді. Ол пайдалы тәжірибе и және ол пайдасыз тәжірибе. Біздер жалпы ұстаздан жолы болған адамбыз, шыны керек, әрқайсымызды мықты-мықты еліміздегі шетел. Ұстаз жақсының ұстамы жақсы деп. Әрине. Айтып жатады ол. Ұстаздардың тәлім тәрбиесін алып, олардың жалпы тек сендеу емес, олардың өмір дағдыларын көшіруге тырыстық. Сондықтан енді бұл жерде жақсы тәлім тәрбие беру бірінші дәрігерлерге халықпен арақатынас дұрыстау. Яғни ол тәрбиесіз берілген білім ол адамзаттың хас жауы деп те айтады. Сондықтан бірінші
дәрігерлерді коммуникацияға, дипломатияға тәрбиелеу, және де мануальный навык дейді, яғни қол жұмыстары арқылы тісті реставрация жасау, тісті емдеу бағыттарына заманауи протокол бойынша үйретеміз. Қазіргі таңның өзінде біздер 100-ден астам өзіміздің курсанттарымыз, студенттеріміз бар, жас мамандар. Қазақстанның әр өңірінде жұмыс жасап жатыр. Алматы, Шымкент, Ақтау, Атырау сынды қалалардан, Қызылордадан да келіп оқиды. Өзімізде де оқытамыз базада. Бұл жерде енді ең сараң адам білімді қызғанған адам дейді. Ең пайдалы ілім, жалпы бірінші діни ілім болса, ислами, екінші пайдалы ілім ол медицина деп айтқан ғалымдарымыз бар. Сондықтан бұл өте жауапкершілік, білімді қызғанбай, жас мамандарға, келешек ұрпаққа дұрыс білім жеткізе алу керекпіз. Бұл жалпы Қазақстан үшін, еліміз үшін жасалып жатқан бір өзіміздің азын жоғын үлесіміз. Жақсы, енді осы сұхбат барысында көптеген өзекті керек пайдалы ақпараттар айтылды ғой. Енді жалпылама халыққа өздеріңіз тіс маманы ретінде айтып кетсеңіздер, түсті үй жағдайында қалай күту керек және қандай қателіктерге жол бермеу керек осы жөнінде өзіңіз. Ақыл кеңес ретінде, халыққа үндеу ретінде айтып жіберсеңіз болады. Енді ең біріншіден үй жағдайында тіс күтімі керек болады обязательно. Өйткені таңертең кешкі түш өткісімен жуып, тамақтан кейін шайып тұру керек. Және де ол тек қана ол жуып шайу емес, дұрыс шаюда. Дұрыс шайып, дұрыс жууда. Өйткені жақсы паста алып, дұрыс шаймаса, одан келетін пайда болмайды. Сол себепті дұрыс шаюды, дұрыс жууды білу керек. Екіншіден жылына екі рет тіс маманына жолығып, көрсетіп, мейлі ол кісі де тісі ауырмаса да, ештеңе мазаламаса да жолығу керек. Өйткені тіс жеген кезінде адам өзі білмей қалуы мүмкін. Өйткені ол мазаламайды. Қара дақ пайда болған кезде біздер келген пациентке біздер айтып береміз. Мына тісіңізде осындай қара дақ пайда болып отыр, алдын алып емдеу керек дегенде түсіндірме жұмыстар айтамыз. Ары қарай ауру сезім сондай ары қарай өршіп кетпеуге шақырамыз. Сол себепті жылына екі рет көрсеткен жөн. Өйткені ол ақылы емес, тек тегін келіп көрсетіп кеткен болды. Соның өзі жеткілікті. Жақсы, енді өздеріңіз айтып жатырсыздар, стоматология саласы қазіргі таңда қарқынды даму үстінде деп. Сонымен қатар осы саланы таңдайтын жандардың да қарасы көп. Жас мамандарға, жас стоматологтарға айтар ақыл кеңесіңіз осы? Біріншіден мамандық таңдағанда негізінен зерттеп біліп алу керек. Ол негізгі, себебі сен өмір бойы істейтін жұмысың ғой, табатын нанын. Сондықтан сұрап дәрігерлерден, таныс дәрігерлер болса, стоматолог кеңес алып, көріп, сұрап, біліп, зерттеп солай барған дұрыс. Себебі ол стоматологияны жоғарғы оқу орындарында көп жыл оқиды. Мысалы, 6 жылдай оқиды. Сол 6 жылға уже дайын болып келу керек. Сол 6 жылды жоғалтпай, сол жақта, сол жылдан фундамент алып, әрі қарай баратын болса, ол өзіне ертен жұмысты бастағанда жеңіл болады, және ол тәжірибе болады. Сондықтан да бәрін өзі таңдап, өзі қалап бару керек. Ол саланы білу керек. Өте жақсы. Құрметті қонақтар, алтын уақыттарыңызды бөліп студияға келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Өте бір керемет, тың қызықты ақпараттармен бөлістіңіздер. Еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер. Әмен. Рахмет сіздерге, сәттілік. Қуаныштымыз. Құрметті көрермен, танымдық сазды күнші уақ бағдарламасының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Тіс саулығына көңіл бөлейік, себебі тіс саулығы жан саулығы екендігін естен шығармайық. Жан тәніміз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Келесі кездескенше аман, есен болыңыздар.